Өкпе аускультациясын жүргізу үшін ең бірінші біз науқастан ауырсынатын жағын сұрап аламыз. Егер де ондай болмаған жағдайда науқастың оң жағынан бастаймыз. Енді сізде қандай да бір кеуде қуысында ауырсыну бар ма? Жоқ. Ондай болса, біз науқастың оң жағынан бастаймыз. Өкпе аускультациясын жүргізу үшін ең бірінші нүктеміз ол біздің бұғана ойығы, бұғана үсті ойығы. Екінші нүкте бұғана асты. Бірінші қабырғада. Келесі нүкте екінші қабырға аралық ортаңғы бұғана сызығы бойымен. Үшінші нүктеміз ол ортаңғы бұғана сызығымен төртінші қабырға аралық латеральды. Қолыңызды басыңызға алыңыз. Келесі нүктеміз ол қол шұлпыры. Келесі нүкте ол төртінші қабырға аралық. Алтыншы қабырға аралық. Қолыңызды түсіріңіз, артқа алдыңыз. Келесі ол жауырын үсті аймағы. Қолыңызды айқастырыңыз. Жауырын аралық жоғарғы бұрышы. Төменгі бұрышы. Жауырын асты. Жетінші қабырға аралық. Сегізінші қабырға аралық. Тоғызыншы қабырға аралық. Өкпе үстінен везикулярлы тыныс анықталады, ешқандай патологиялық шуылдар жоқ.